Өленге әркімнің ақбар таласы Қытайдың бірінші ханымы қазақ әнін орындап қазынет кеңістігін таң қалдырды. Аспан асты елінің басшысы Си Цзиньпиннің жұбайы Пен Люань қазақша әнді Қытай тіліне аударып, нақышына келтіре шырқаған бейнебаян ғаламторда жарияланды. Ахмет Жұбановтың қарлығаш әнін әспеттеген Қытай азаматшасының бұл ролигі қай жылы түсірілгені белгісіз. Айта кетейік, Пен Люань Қытайдың танымал дәстүрлі әншісі, көптеген ән байқауларының жүлдегері атанды.